Студенттер дұрыс тамақтанбайды. Фастфуд пен тәтті сусындары көп ішіп жейді. Жас кезде ағза сыр бермеуі мүмкін, бірақ орта жасқа жеткенде түрлі ауруларға шалдығып бастайды. Алматыда арнайы зерттеу қорытындысын жариялаған денсаулық ұлттық қауымдастығының өкілдері осылай деп дабыл қағады. Бірлестік өкілдері еліміздегі 18 жоғары оқу орнының арасында сауалнама жүргізген, оған 1300-ден аса студент қатысқан. Олардың жартысына жуығы қазірдің өзінде денсаулығына қатысты шағым айтқан. Сондықтан зиянды өнімдерді жарнамалауға тыйым салуды және оны шектеуді ұсынады. Оның орнына спорт пен салауатты өмір салтын насихаттауды күшейту қажет дейді. Оған қоса денсаулыққа пайдалы азық-түлік зиян өнімдерге қарағанда әлдеқайда арзан болу керек деп санайды. Неправильное питание. Дұрыс тамақтану туралы қанша айтып жатсақ та, ол қазірге аздық етіп тұр. Мәселен, осыдан 4 жыл бұрынғы деректерге қарасақ, фастфудты тұтыну 8-19%-ке өскен, тәтті тіске басар, газдалған сусындар мен энергетиктерді пайдалану 5-10%-ке көбейе түскен.